Тіршілік нәрінен таршылық көріп отырған Астанада жаңа ауыз су станциясының бірінші кезеңі іске қосылды. 2 жыл бойы құрылысы жүргізілген нысан қазір гидроснақтан өтіп жатыр. Сондай-ақ су дайындау жүйесі тестілеуден өткізілуде. Енді тамызда кәсіпорынның екінші кезеңін бастау жоспарланған. Егер ол іске қосылса, екі станция бірге күніне 100 мың текше метрден астам су береді. Әкімдік осыған дейін қалада су құбырының құрылысы аяқталып, іске қосылғанын хабарлады. Бұл судың қысымын арттырып, жүйенің тұрақтылығын қамтамасыз ететін көрінеді. Бір сөзбен айтқанда, енді астаналықтарда судан проблема болмау керек.